Сириядағы Кабани қаласының аумағында қарулы жасақшылар мен күрттер арасындағы қарулы шайқас өршіп барады. Таяуда ислам мемлекет ұйымы мұндағы үш елді мекенді басып алды. Салдарынан 2000-нан астам тұрғын босқынға айналды. Соңғы ақпаратқа сәйкес, қазір әскери қимылдар Сирияның Түркия мен шекарасына өте жақын таяп қалған. Ал Сириялық демократиялық одақ партиясының басшысы Салих Муслим жасақшылармен күресіп жатқан күрттерге шұғыл әскери көмек көрсетілу керек деп мәлімдеді.